Облыс орталығында орналасқан Әуезов көшесі бойындағы бармашын аялдамасынан бұрынғы нөмірі 10-шы мектеп аралығындағы ойлы шыңқырлы жол көлік жүргізушілеріне қауіп төндіруде. Және бұл бағыт бойынша нөмірі 13-шы, 12-шы, 17-шы, 19-шы және 14-шы автобустар қатынайды. Аталған аудандағы жол бойындағы ой шыңқырлардың көлемі үлкен. Сол себепті жүргізушілер ол жерді айналып өтуге мәжбір. Және бұл маңға автобус аялдамалары жақын орналасқан. Кез келген уақытта жол көлік оқиғасы орын алуы мүмкін. Ал мамандар бұл мәселені шешу үшін күн ашылып жер құрғау керек дейді. На сегодняшний день отделом ЖКХ разработан. Бүгінгі таңда сараптамадан өтті. Жобаның жалпы құны 3 миллиард 700 миллион теңгені құрайды. Біз мердігерді анықтадық. Қаржы бөлінгеннен кейін бұл жұмысты бастауға дайынбыз. Ауа райы жылып, жер кепкеннен кейін бастаймыз деп жоспарлап отырмыз. Бұл аумаққа ескі асфальт төсейміз. Сондай-ақ, езілген саз мен жиналған судың салдарынан шағын аудан тұрғындары 10-шы мектеп аялдамасына жақын бара алмайды. Жаңбырдан желден аялдамаға кіріп қорғану мүмкін емес. Бұл учаскенің жөндеу жұмыстарын тендерді ұтып алған мердігер серіктестік жүргізбек. Мақпалай Бабина, Вероника Цветкова, Медет Қайыркенов, Дархан Мүжібаев, Көкше ақпарат.